Осылайша қойылым орман ішіндегі аңдардың өзара әңгімесімен басталды. Олардың бірі ауа райын суық десе, екіншісі керісінше жылы деп сандырақтай бастайды. Каждый человек делает глупости. Кез келген адам өзіне қажеттіні іздейді, кейде мүмкін еместі талап етеді бұл өмірде. Бірақ оларға түсіністікпен қарауға тиіспіз. Себебі тек қана шынайы махаббат қашанда адам баласын қараңғыдан жарық қалып шығады. Бұл Наталья Сац атындағы мемлекеттік академиялық орыс балалар және жасөспірімдер театры. Шығармашыл ұжымның бұл еңбегі «Жұлдыз бала» деп аталады. Ступай прочь, и не смей мне больше показываться. Естественно же, мы для экспо. Экспо қарсаңында біз балаларға арналған қойылымды алып келдік. Бұл таңдау аяқ астынан болған жоқ. Себебі Оскар Уайлд секілді бірегей жазушымен таныстырғымыз келді. Қойылым бір сағатқа созылса да, 3 жастағы сәбилерге дейін тапжылмай соңына дейін тып-тыныш тамашалап отырды. Себебі сахнадағы безендірулер жиі өзгеріп, көз жалықтыра қоймауымен ерекшеленді. Алматыда GCS тобының кеші өтті. Ұзақ үзілістен кейінгі ән кешінде көрермендер де музыканттар да сағына қауышты. Программа наш состоит из авторского. Бүгін біз авторлық туындыларымызды орындаймыз. Жалпы ұзақ үзілістен кейінгі алғашқы сахнаға шығуымыз. Біраз қобалжу бар. Бұл кездесуді асыға күтіп тұрмыз. GCS тобы 1997 жылы құрылған. Құрамы бірнеше рет өзгергенімен топтың өнердегі жолы сол қалпы. Сапалы әндерімен, дара композицияларымен әрдайым тыңдармандарын қуантып келеді. Соның дәлелі ретінде кешке жиналған көрермен қарасының көп жиналғанын айтуға болады. Я уже 17 лет живу в Нидерландах. Мен 17 жыл Голландияда тұрамын. Бұл кешке кездейсоқ келдім. Бірақ өте қуаныштымын. Керемет кеш. Жастық шағымның әуендерін тыңда бір жасарып қалдым. Құрылғанына 20 жылдан асқан GCS тобының әндері бір дәуірдің символы ретінде қалыптасқандай. Олардың әндерін авторларынан бөлек Қазақстанның белгілі өнер жұлдыздары да орындап келеді. Елорда төрінде жаңа туындының тұсауы кесілді. Жанры мюзикл. Спектакльге Ла-Манчадан келген адам деп айдар тағылған. Қойылымды Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры сахналады. Алматылық өнер ұжымы бұл шығарманы экспо көрмесіне арнайы дайындаған. Практически почти весь состав приехал. Біздің театрдың барлық құрамы астанада. Біздің сапарымызға тек ардагер әртістер ғана қосыла алмады. Қалғандарының барлығы осында. Себебі біздің ұжым ұсынатын екі қойылымға тәжірибелі актерларды жұмылдырған болатынбыз. Театрдың мюзикл қоюда тәжірибесі бар. Дегенмен Ла-Манчадан келген адам мюзиклі ауқымды жоба. Бір жағынан еліміз үшін ерекше мереке. Үлкен жауапкершілікті арқалап келдік. Көңілді туындымыз экспоға тарту. Өмірге неге келдік? Не үшін өмір сүреміз? Мақсатымыз не? Әлемді өзгерту қолымыздан келе ме? Осы сауалдардың жауабын спектакльден табуға болады. Мюзикл Мигель де Сервантестің «Дон Кихот» романы желісі бойынша жазылған. Туынды түрмедегі көрініспен басталады. Шығармада шындық пен әділдік үшін күрескен Дон Кихоттың өмірі баяндалады. Нам захотелось сделать две. Экспо көрмесі аясында өнер көрсету театр үшін үлкен мәртебе. Осында сахналанатын туындыларды орта буын және жасөспірімдер тамашалай алады. Репертуар таңдағанда көрермендердің жас ерекшелігіне мән бердік. Драмалық театр үшін мюзикл дайындау қиынның қиыны. Ән мен биге құрылған қойылымның өзіндік ауыртпалығы болады. Дегенмен біз осындай ауқымды жұмыстарды ескеріп, тәуекелге бел будық. Менің ойымша бұл барлық көрермендер үшін ерекше тарту болмақ. 70 жылдан астам тарихы бар өнер ұжымының репертуарында 50-ден астам туынды бар. Қойылымдардың көпшілігі жасөспірімдерге арналған, жанры әртүрлі. Театрдың ендігі мақсаты жаңа мюзиклмен Қазақстанның басқа өңірлерін гастрольдік сапармен аралау.